Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Дачин KZ арнасы. Иә, достар, біздің арнада өте керемет, сочный, мощный видеолар шығайын деп жатыр. Сол, достар, міндетті түрде сол видео, осы видеоларды көрмей тұрып, енді қып қызыл және көкпеңбек лайкты басып, енді маған өте керемет қолдауларыңызды көрсеткенсіз, по-братски, достар. Ема, сіздердің қолдауларыңыз болмаса, маған ешкім емеспін мен дейтін, достар. Короче, өте, достар, осы видеоларға 100 лайктан, 100 лайк жинап тастасаңыздар, өте керемет болар еді, достар. Енді білемін, мен алдымда зорға 50 лайк жиналады, достар. Көрейікші, достар, осы видеоға 100 лайк жинай аламыз ба, жинай алмаймыз ба? Сол, достар, енді қазақ ютубында қазір сет құрастыру деген видеоны вообще ешкім түсірмей қойды, өшіп қалды десек те болады. Орыстарда бар енді түсіретін, Данред бар, одан басқа ешкім жоқ десек те болады, достар, осы сет құрастыруды. Давайте, достар, осы сет құрастыру деген рубриканы жалғастырып, дамытайық ары қарай, достар. Бұрын Райм KZ деген болатын еді сет құрастыратын, қазір енді ешкім болмай қалды, достар. Енді мен сет құрастыру жайлы видеолар түсіретін боламын бүгіннен бастап. Енді сіздердің енді ол үшін сіздердің қолдауларыңыз өте қатты қажет маған, достар. Сол, достар, енді мен дауысым жаман, анау мынау немене, мыңқылдап сөйлейсің ба деп жаз, комментарий жазбай ақ қойыңыздар. Сол, достар, короче, бүгінгі видеороликтің тақырыбы, короче, осы үстімде тұрған ақ набор бар емес па, анау бүйтіп тұрған ше, короче, осымен сет құрастыратын боламыз бүгінгі видеороликта, достар. Сол, достар, короче, бірақ ол набордың несі бітіп қалды, сезоны бітіп қалды десек те болады. Сезон деп, короче, ол набор уже бітіп қалды. Так, осы полностью киіп аламыз, достар. Короче, енді бірінші біздің шашынан бастайық, достар. Бұның шашымен осы масканы кисеңіздер, дерзкий болады. Короче, арктический синий кисек та қалай, бола ма, болмайтын сияқты, білмеймін, достар, маған ұнамай тұр ол. Короче, денені киейік бірінші, достар, денені киіп көрейікші сіздер үшін. Так, мына жерде не кисек болады тағы? Мынаны кисек бола ма, болмай ма? Так, болмайтын сияқты, маған ұнамай тұр, достар. Короче, мынау да ұнамайды маған, короче. Так, бұл да болады. Короче, джазовый штан кие салайықшы, достар, джазовый штанды. Ал сіздер, достар, керемет, сочный, мощный, свежий лайктарыңызды басып, мен қолдап кетсеңіздер. Сіздер үшін осындай керемет видеороликтарды түсіріп жатырмын. Енді тез тез сөйлеп жатсам, мән бермей ақ қойыңыздар. Так, не кіріп кетті мен, ё-моё. Короче, осындай қылып сет құрастырсаңыздар болады негізі. Так, енді мынаны кие салайық. Осыны кисеңіздер де дерзкий болады, достар. Короче, енді қазір денесін ауыстырып көрейік, достар, давайте. Так, қара костюм кигізіп көрейікші или мынаны кигізейін ба? Так, болмайды екен, достар, бұл. Короче, қап қара костюм кигізсеңіздер, дерзкий болады. Қараңыз, достар, қараңыз, ема, просто сочный ғой мынау дейтін, мына сет дейтін. Бірақ маған бұл сет ұнамады. Короче, маған ұнаған ең үште ең қатты ұнаған сет осы, қазір көрсетемін. Қазір, достар, Джокер киесіздер да, короче, мына бағанағы набор үстін киесіздер, достар. Короче, и астына ана ақ нені киесіз ғой, әдеттегідей ғой, достар. Короче, өйстіп кисеңіздер де дерзкий болады, достар. Джокер кімде бар, осылай кисеңіздер болады, әдемі деуге болады, достар. Мынау сет деген, короче, сочный, мощный сеттердің бірі. Короче, одан кейін шашымен тағы бір сеттер көрсетіп жіберейін сіздерге, дерзкий болады. Так, мынаны кисеңіздер да қалай? Мынау былай нормально сияқты. Мынаның сары, осы сары шашты киіп көрші, дерзкий сияқты мынау. Так, мынаны кисек ше, мынаны, ё-моё, мына сақал кисек те болады, достар. Негізі аппақ қылып бір сет құрастырып көрейін ба, достар, қалай? Комментарий жазып кетіңіздер, короче, деймін да, комментарий жазып. Короче, өйстіп кисеңіздер болады, достар. Қараңыздар, ема, дерзкий, прям сочный деп айтуға болады. И мынаны кисеңіздер болады, достар. Короче, астына бір ақ нәрсе тапсаңыздар, дерзкий, дерзкий, прям мощный, сочный десеңіздер болады. Так, мынау болмайды, мынау да болмайтын сияқты. Осылай кисеңіздер де болады, но бірақ ана ішінде баг болып қалған бір нәрсе тұрады екен. Сол, достар, ё. Так, микрофон бір жылап андай тыз деген дауыстар шығып жатса, мән бермей ақ қойыңыз оған вообще, достар. Короче, өйстіп кисеңіздер де болады не, бірақ мынау жабысып қалған сияқты болып көрінеді екен, достар. Бірақ сонда да өйстіп кисеңіздер болады. Короче, так, тағы не кисек болады? Ё, мына шақыра берді, мән бермеңіздер оған, достар. Короче, өйстіп кие салсаңыздар да болады негізі, достар. Енді көп сет құрастыруға болады бұл набормен. Так, мынаны кигізіп көрейік и шашына кигізіп көрейікші, достар. Шашын кигізіп көрейікші мынаны. Шашы маған че-то ұнап тұр да, бұрқырап әдемі көрінеді екен. Так, мына былай қалай, нормально сияқты, достар. Короче, менің ойымша, өзінің маскасын кисеңіздер, диск. Қараңдаршы, достар, сочный ғой мынау дейтін, ё-моё, қалай кимеске дейсің ғой мынаны. Короче, так, мынаны кигізіп көрейік. Мынау да нормально, достар. Қараңдар, ана ішінде көк реңде сап сары бір нәрсе тұр ғой, кроссовки соған жарасады екен, ема. Бірақ мына мынаны кисеңіздер, дерзкий болады. Қазір көрейікші мына лоббиға шығып. Так, мынау қалай, достар, достар, қалай мынау? Комментарий жазып кетсеңіздерші пікірлеріңізге, ё-моё. Маған дерзкий ұнап жатыр, өз басым дерзкий ұнап жатыр, достар, ё-моё. Так, достар, короче, енді бізде тағы бір сет құрастырып жіберейік. Так, мынаны кисеңізші, мынаны кисек бола ма, болмай ма, бола ма, болмай ма дейсің да, короче. Так, мынаны кигізіп көрейік. Бұл да болмайтын сияқты, достар, короче, маған ұнамай тұр бұл. Так, осылай кисеңіздер де дерзкий сияқты, қараңыздар, достар, ема. Так, мынау ше, мынау ше, достар, осылай кисеңіздер де болады, короче, ё-моё. Енді, короче, достар, онша көп донат жасамайтын балдарға көрсетейік. Енді осының наборы болса, осыны кисеңіздер болады. Онша көп донат жасамайтындарға осыны кисеңіздер болады и кроссовкині ауыстырсаңыздар да болады сәл болсын, достар, короче. Осылай ауыстырсаңыз да болады. Ол бұл кроссовки болмаса, осылай кисеңіздер болады, болмаса, мынаны кисеңіздер болады, достар, короче. Сол, достар, короче, маған мынау ұнады өзіме, короче, әдемі болды деп ойлаймын. Қараңыздар, ема, мына шашын қараңыздар, достар, ё-моё, ызы қатын шашына ұқсап қалады. Так, енді мына былай киіп көрейік енді. Қазір, короче, мына набор киік, осы набордың үстін. Так, былай да нормально десеңіздер де болады, достар, короче. Осылай ковбойдыңкімен кисеңіздер де болады, достар, донат жасамайтын адамдарға, онша көп донат жасамайтын адамдарға. Так, енді бізде, короче, тағы бір сет құрастырайын сіздерге, иә, достар. Енді видео қысқа болып қалмасын, өйткені сол, достар, мынаны киейік енді и шашын, короче, шашын деп, мына осыны ауыстырайық. Так, не бар бізде, ё-моё? Осылай кисеңіздер қалай, достар? Мынау нормально сияқты, но маған ұнамай тұр, достар, мынау неге екенін білмеймін, ұнамай тұр. Так, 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 енді бізде наборлар аз ба, немене деймін да, что-то аз емес, достар, короче. Мен, короче, не онша құрастыра алмай отырмын ба, бір бәле, короче. Өйстіп кисеңіздер болады, достар, негізі ше, дерзкий болады деп ойлаймын. Так, енді не, қандай сет құрастырсақ болады, ё-моё? Так, мынау жараспайды, мынау жараспайды, мынау жараспайды, мынау ше, мынау жараспайды, короче, достар. Так, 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 так деп қояйық та, короче. Енді денесін шешіп тастайықшы, достар, денесін шешейік, короче. Так, басын кигізіп қой. Е, жоқ, достар, денесіне дерзкий, менде дерзкий бір идея келді, достар, денесіне бір дерзкий идея келді. Мынаны қараңыз, ема, мынау да былай просто айонский көрінеді. Нота деген қасқырдың белгісі дейсің, иә, короче, ойнап, достар. Так, осылай кисеңіздер де болады, достар, сіздерге. Так, тағы осылай кисеңіздер болады, көп қой, достар, короче. Енді осылай кисеңіздер болады. Маска жоқ болса, осындай очки кигізіп қойсаңыз да болады әшейін. Так, дерзкий болатын сияқты менің ойымша, достар, короче. Осы видео қысқа болып қалмады ма екен деп ойлаптым да, достар, короче, мен мына жерде. Сол, достар, енді міндетті түрде свежий лайктарыңызды басып кетіңіздер, ё-моё, сіздердің лайктарыңыз маған ауадай қажет қой, достар, ё-моё. Так, мынаны кигізіп көрейікші. Ойбу, бұл не екен ғой, достар, короче. Так, мынаны кигізейін ба, осыны кигізейік. Так, мына жаққа тағы бір нормальный бір сет құрастырып жіберейік, иә, достар, әйтпесе видео слишком қысқа болып қалатын сияқты ма, бір бәле, короче. Осыны кигізсеңіздер де болады, достар, короче. Менде бар сеттермен сіздерге көрсетіп жатырмын наборларды. Жаман комментарий мейлінше жазбай ақ қойыңыздар, по братски. Так, мына осылай кисеңіздер болады ма, қалай? Мынау былай кисеңіздер де болатын сияқты негізі, но блин, ол жараспай қалатын сияқты. Осылай кисеңіздер де болады, достар, короче. Былай кисеңіздер ше? Болмайды, короче, ё. А бір тоқсандағы бір, короче, біреудің шашы болады еді бірінші тоқсан екінші сезондағы ше, соның шашына ұқсап келеді деген, атын ұмытып қалдым, достар, короче. Соны осылай кисеңіздер де болады, достар, негізі, короче. Сол, достар, енді өзіміздің сетіміз құрастырып алсақ, енді баяғы өзіміз сетіміз құрастырайық та, короче, енді видеомызды аяқтаймыз. Сол, достар, енді видеодан вообще аза, біздің каналдан вообще ұзаққа кетіп қалмаңыздар, достар. Біздің арнада әлі видео өте көп шығады, шығатын болады. Сіздердің поддержкаларыңыз болса болды, достар, маған дейтін видео түсіре беремін. Маған видео түсіру вообще қиын нәрсе емес, достар. Свежий лайктарыңызды басып кетіңіздер. Алдағы уақытта керемет видеолар шығатын болады, достар. Енді сіздерге айтып қояйын соны. Колокольчик, подписка, бәрін басып кетіңіздер. Ал сіздермен бірге болған мен, Дарчин kz арнасы. Келесі видеоларда кездескенше, пока пока, чао.